сәулем, сәулемсің, басымдағы дәуренсің. Жақсы болсаң, сәулемсің, жаман болсаң, әуремсің. Ағыннанда алланың көңі жақсы, сәулем-ай, барынан да жаманың жолай жақсы, сәулем-ай. Бір сөз айтсаң жаманға тек алады, сәулем-ай, қорғасың-ай балқыған қайран жасып, сәулем-ай. Сәулем, сәулем, сәулемсің, басымдағы дәуренсің. Жақсы болсаң, сәулемсің, жаман болсаң, әуремсің. Жақсы болсаң, сәулемсің, жаман болсаң, әуремсің. Біздің қазақ аналарымыздың міндеттері салт дәстүрімізді сақтау және бүгінгі кимешегімізді басымыздағы дәріптеу, жастарға үлгі ретінде көрсету, ұрпағымызға мұра етіп қалдыру арқылы біз осындай іс-шараларды үнемі өткізіп тұрамыз. Бүгінгі іс-шараларға келіп жатқан аналарымызға, Еңбекшіқазақ ауданының аналарына мен алғысым шексіз. Осы кісілердің қолдауымен Еңбекшіқазақ ауданында осы филиалын жасап, әр кездерде, әр айларда, әр мезгілдерде өзінің тиісті іс-шараларымызды өткізіп тұрамыз. Қазақтың салт дәстүріне байланысты осы есіктер көрсету және де қуырмаш ойын сауығын көрсету бұл жерде, одан кейінгі түйе мұрындық, осы 3 бағытта жұмыс жасаймыз. Менің әжем анам. Осы мені дүниеге келгенде баққан әжем. Сәжида анамыздың үйіне келіп есіктер көріп жатырмыз. Мінекей Сәжида ана осы Еңбекшіқазақ ауданындағы жаңағы аналардың бас кеңесшісі. Мінекей бүгінгі үйінде келіп сіздер есіктер көріп жатқан салт дәстүрімізді көріп жатсыздар аналар. Өзім өте ризамын осы анамның, әжемнің мені осындай өнерлі қылып тәрбиелеп шыққанын. Біз осы қазақтың салт дәстүрін дәріптеп жүрген аналармыз. Мінекей бүгінгі Еңбекшіқазақ ауданындағы ажалықты аналарым, мінекей көп рахмет сіздерге. Осындай есіктер көрсетіп жатқан Сәжида анамызға да мың алғысымызды білдіреміз. Мынау қылыш, қасиетті қылыш. Өзім жаңағы ниет еттім, әжем де айтқан сондай бір нәрсені ниет етіп жүрдім. Қатты ауырсам, нетсем, ата-бабамның әруағы қолдаймын деп жаңағы сипаймын. Талғарда 8 жыл ансамбльде болған. Әжелер шуағы деген. Міне, сол жердегі әжелер мыналардың бәрі. Сол жерде биде биледім, өлең де айттым. Енді мына тұрған жаңағы қызым менен күйеу балам Руслан мен Динара осы үйді сатып алып берген. Сәжида ананы есіктерін көріп жүрміз ғой, экскурсия жасап жатырмыз шыны керек. Енді бұл кісі 8 қырлы бір сырлы өздерінің шет жағасын білесіздер. Кимешектің атасының жаңағы дәріптеп жүрген осы кісі, мысалы кимешектің 200 жыл ғасырлық тарихы бар кимешекті дәріптеп жүрген анамыз біздің. Одан кейін бұл кісінің қолынан келмейтін нәрселері жоқ. 10 саусағынан өнер тамған, өзі биші, өзі әнші,
өзі тігінші, басындағы үстіндегі киімнің бәрін өздері тігіп алады өзі. Мінекей сіздерге таныстырып жатырмын да енді осы кісіні. Бұл Сажида анамыздың астында машинасы бар. Өзі 76-ға келсе де әлі машина айдап, осы қызметін атқарып жүрген анамыздың бірі. Енді бұл кісіге мен енді әрине жаңағы жақсының жақсылығын айтып нұр тасысын дейді ғой. Еңбекші Қазақ ауданына еңбегі сіңген анамыз, бүкіл республикаға еңбегі сіңген анамыз, өзі биші, биден, осы дәстүрден, қазақ аналар дәстүрге жолдан биден бірінші гран-приді ұтып алған. Еңбекші Қазақ ауданындағы қазақ аналар дәстүрге жол қоғамдық бірлестігінің мүшелері, аналарым, ажалықты аналарым. Енді біздің екінші неміз мына жердегі отбасылық ойынымыз Курмаш деген ойын. Оны енді өзіміздің ортамыздағы осы Еңбекші Қазақ ауданындағы өзіміздің қызымыз, Венера ханымыз таныстырып өтеді. Саламатсыздар ма, қайырлы күн баршаңызға. Есімім Венера Альмурат қызы болады. Анам осы Еңбекші Қазақ ауданында ұстаз, тарих пәні мұғалімі, Жәмила Қаматайқызы. Өзім Астанада Қазақ аналар дәстүрге жол қоғамдық бірлестігі, соның Нұра ауданының төрайымы. Осындай қазағымыздың әр үйінде береке болсын, ұлттық құндылықтарымызды дәріптейік, жүрген жерде ұлттық дәстүрлерімізді, ырым тиынымызды айтып, ол балаларымызға осыны бойына сіңірейік. Осымен мен де балалар дамыту орталығы, Самғау балалар дамыту орталығы деп балалармен 5-6 жылдан жұмыс жасадым. Жұмыс жасау келе қоғамда үлкен мәселе бар. Қазіргі кезде қоғамдағы мәселе ең басты тіл. Балаларымыз, сіздердің немерелеріңіз үйде тәрбиелеп отырған, біз өсіріп отырған балаларымыз көбіне ортасы өз тілін, ана тілін жетіп білмейді. Өз ойын еркін айта алмайды. Қазіргі заманға байланысты қазіргі балалардың білесіздер, талабы мүлде басқа, олар деген шыдамсыз не, бірақ дегенмен де біз ол баламызға, бала сенікі, баланы сен үйретуің керек. Сол себептен мен Курмаш ойынын заманауи бағытта жаздым. Бұл жерде ойынның құрамы 64 ойын картасы бар. Ішінде текше, ойын пішіні, ойын алаңы. Осы жерде бәрі жазылған. Бұл ойынның 2 жастан 7 жастағы аралығындағы балаларға арналған. Міне қараңыз. Мысалы, қазір балаларым сіздердің мынау ойнайды. Бас бармағына киіп алады да, папа пальчик, мама пальчик, әр саусақта бүйтіп ойнайды. Бірақ ол бала бас бармақ баланы үйретуді білмейді. Осы балама атауды білмейді. Балама атауды мысалы, не үйреткен? Бас бармағын атаң, құрметке оны қосам. Көріңізді атаны басыпты бармаққа, басты бидік атада деп. Одан кейін бала үйреп, әжең, еркелегін ботаң. Әжеңе бала еркелеп тұрады. Ортаң терес, екі жақты бекіп мұқып ұстап тұрады. Әкеңдей бол бекер. Шылдыр шүлеп, шырылдап, ыстық қалып, соңына күйініп жүретін аналар. Сіздер? Ол ана. Анаңа құрмет көрсетіп сыйла деп айтылады. Және кішкентай бөбек өзі қуантатын көзін. Бәрімізді қуантып, осыны төрт жақ төрт дүниесін түгел қуантатын осы бала. Көрдіңіздер ме? Осымен қатар ағасы, әпкесі, інісі, қарындасы, отбасында бәрі бар. Отбасылық атаулар. Бұл жерде ойынның құрамында отбасым менің бақытым, отбасым менің шаттығым, отбасым бар да ешқашан үзілмес менің шаттығым деп. Отбасы. Әр ойынның артында, мысалы, 4 сырмақ, дастарханға бата және 4 түлік.
төрттілік басында төрттілік сиыр қосылмаған, сиыр мына жерде бесеуі сиыр кейіннен қосылған. Бірақ төрттілік мінсең не болады? Көлік, кисең су, сием, ішсең сусын, жесең тамақ, сусаң бұйым болады. Соның бәрі бала білу керек. Қазақтың керемет өнері де, керемет сөзі де, жан-жақты білімі де, барлығы жүрегінде иман болғандықтан, бір Аллаға сенгендіктен, олардың жол ашылып, Алла оларға нұрын шашып, осындай шығармашылық жұмыста біздің берекелі болуымызға нәсіп етіп отыр. Ендеше мына бүлдіршіндердің бірінші бүлдіршінді атын әжелер өздеріңіз үйретсеңіздер, үйдегі шүлдірлеп жүрген орыс тілінде сөйлейтін ата-аналарға, әже аталарға, Алла соларға имандылық берсін жүрегіне. Қазақтың ұлттық ең үлкен байлығы жүрегіндегі имандылық. Бір Аллаға сеніп, барлық істі бастауында сіздер соның куәсіздер. Алла барлықтарыңызға үлкен ғұмыр. Баламызды үйретіп тәрбиелеп, өз анасын құрметтеуі біздің қолымызда. Біздің балалар қазір қыздар шалбар киіп, Кореяның TikTok, Instagram сөйлеп кеткен. Бұндар Майнкрафтта телефон ойнап отыр. Көрдіңіздер ме? Баланы мына телефонда ойнатыңыздар. Телефонда көп ойындар бар, пайдалы. Тек пайдалы жағын ойнатыңыздар. Олар ананың ішіне мүлк кіріп кетеді. Неге тағы да бір ата-ана родительский контроль деген сондай міндет тұрып, оны жастар біледі. Сонымен балаға шектеу қоясыздар. Себебі көзіне денсаулығына зиян. Ұлттық құндылығымыз, ұлттық тілімізді дәріптеп баламызды солға Мұғалім болып 45 жыл жұмыс істедім ғой. Кішкентай балалармен тілін дамытуға арналып. Сонда еңбекке жұмсау. Бас бармағым бауға барады. Сұқ саусағым суға барады. Ортан қолым орақ орады. Аты жоғым ағаш жарады. Ал сен шынашық үйде отыр. Әжеңмен бірге қуырдақ қуыр. Қуырмаш тауықтарға бидай шаш. Апам келсе есік аш. Қасқыр келсе тұрағаш. Сен тұр, сен қаш. Өстіп ойын ойнап. Барлық отбасында немере бар, шөбере бар. Сондықтан солардың балаларымыздың дамып, балаларымыздың салт дәстүрді біліп, терең білімді болғанын қалаймыз. Сізге айтарым, мыңда бір алғыс айналайын. Ісіңіз оңынан болсын. Менің Сажида анам қасиетті арған аналардың бірі деп айтсам мен. Қателеспеймін, өйткені ол кісі 10 баланы тәрбиелеудің өзі қиын заманда өмір тарихын естіп мен көзіме жасалған кезім бар. Басымды ием апа сізге, өміріңізге, өнеріңізге, бәріне. Мына апамы арнап, өзінің құрбылары өлең жазған екен. Жұмағыз апам. Найманның шырайлы қызы Сажидаға деп арнаған екен. 15 жаста қандай едің досым-ау? Өмір жолын жүріп өттік осынау. Содан бері ұзақ жылдар өтіпті. Қарттық бізді жүрекең ғой тосып-ау. Құтты болсын 75-ге келгенің, бұл өмірдің қызығына сенгенің. Қол ұстасып Құдай қосқан жарыңмен бұл өмірдің бар қызығын көргенің. Ән саласың, би билейсің бұралып, домбырамен баянды да тартасың. Жиналғанда мандолинмен ән салып, көңілімізді жадыратып тастайсың. Сының қандай, сәнің қандай сырласым, 75-ің, 85-ің немене 100 жасыңды достарың кеп жырласын. Қандай керемет! Жұмағыз апам жазыпты. Енді бізде Күлән Мадиярова деген апамыз болған, осы алтын адам біздің әжелер ансамблінде. Ол кісі өзі жазушы, ақын, бір керемет адам енді. Ол кісі әнші әрі. Сондай бір ақылды жан, сол кісі бір былай айтқанда классикалық өлең жазыпты. 2 ақ шумаққа бәрін сыйдырып тастаған, әрі қалжыңдаған түрде жазыпты. Керемет енді. Сажидадай анамыз бар, 8 қырлы, 1 сырлы. Келмей қалса дайындыққа күй кешеміз бір түрлі. Қол өнері зор шебер, әнші, биші, тігінші. Көмек керек болса егер жүгіреді бірінші. Машина да айдайды, домбыра да тартады. Мұндай әже таппайсың, 10 аударсаң картаны дейді. Қандай керемет, е?
мына соңғысы әсіресе оны аударсаң картаны мынандай әже таппайсың деген сөзі енді керемет маған сұмдық әсер. Әже осы өлеңдерді өзіңізге естелік қылып мұрағатыңызға сақтап қойыңыз. Мен қолымнан келгенше бастырып сізге арнайы оқуға дайындалып алып келдім. Әкемнің қарындасын күйеуге ұзатты. Күйеуге ұзатқан ол кезде не арба, түйе, өгіз шегіп келеді ғой ол кезде. Сонда арбамен ұзақ алып шығып, ауылдың шетіне қоя берді. Қыз бен жігітті. Олар кетті. Артынан еді қыздың жасауын береді ғой. Қыздың жасауын бергенде түйеге өгіз недерін, жасаударын артады. Байлайды деп жатыр. Артып, түйеде отырған бір кісі, кісіге бір пакет берді. Әжем. Ол пакет неге керегін де білмеймін ғой ол кезде. Сөйтсем бұлай ауылға жақындағанда, келінің ауылына келгенде жақындап, алдынан жүгіріп түйе мұрындық сұрайды екен. Сонда беретін пакет екен. Сол түйе мұрындық түйеге мінгізгеннен кейін алдынан шығып, кісілер шубаттарын құйып, түйе мұрындығын алып, әгі жерде жә деп тұрып, өздері мәз-мейрам той болып, түйе мұрындық солай алады. Енді басқа жақта қалай әжейін салды әртүрлі. Түйе мұрындық деген бізде бұрын аталарымыз бұрынғы уақытта түйе артатын келген кезде мәшинемен келеді ғой. Келген кезде бір әйел алпалап жүгіріп шығып, «Оу, түйе мұрындығымызды беріңдер, түйе мұрындығымызды» деп айғайлап жатады. Сонда мына кісі айтқандай бір пакетін көтеріп апарып сол кісінің қолына береді, көйлекпен шөбін салып. Түйе мұрындық деп сұрайды бізде де қазір. Әзірде салтта бар. Қызын бергеннен кейін түйені де береді ғой. Бірақ ботасын алып болады. Сол ботасын алып кейін қыз күйеуін ертіп келген кезде өзінің көркін қайтадан ботасын жаңағы жиен немересіне бәсіре ретінде жетелетеді. Жүгіменен ұзатып бара жатқанда жаңағы өзінің ауылына соғады екен. Ауылынан шығып, күйеуінің ауылына жақындап қалғанда әжелер, аталар, барлығы, қыздың жүгін әкеле жатыр, келінің жүгін әкеле жатыр, алдынан шығыңдар, түйе мұрындық алып шығыңдар, жаңағы ентікпесін алайық, арқандығын алайық, деп сөйтіп бәрі жүгіреді екен. Ол енді бұрынғы кезде ауылды жерде болған соң енді сондай болады ғой. Көздеріңізге елестетіп көріңіз деп сондықтан жаңағы қыздың жүгі қандай екен деп шұбаттарын қоса алып шығады екен. Міне қазір сіздер тамсанып жаңағы шұбаттың дәмін татып отырсыздар ғой. Соны елестетіп отырсыздар деп ойлаймын. Айтқан кісілердің барлығына қосыламын, өте жақсы айтылды. Түйе мұрындықтарымыз құтты болсын. Айт дегенде өлең еді, аңырмаймын еркем ай, бүгін болған мерекең болсын тағы ертең ай. Еркем, еркем, еркем ай, еркелеген еркем ай, бүгін болған мерекең болсын тағы ертең ай. Жақсылардың көңілі алтын санды еркем ай, жұттылмаса сандықта ектім ашады еркем ай. Еркем,
келеді. Осы отырғанның өзі де керемет емес пе біздерге мінекей. Бүгінгі Еңбекші Қазақ ауданында осы біздің салт дәстүрімізді сақтай отырып, мінекей керемет бір іс-шараны өткізіп отырмыз. Мінекей қазақтың ойынын біз көріп отырмыз. Бүгінгі ұмытылып кеткен ойынды қазір жаңғыртып жатырмыз. Енді көп рахмет сіздерге. Бүгінгі мына түйе мұрындықты көріп жатырмыз мына жерде. Мынау жаңағы өзіміздің салтымызға байланысты есіктер көруді көріп жатырмыз мінекей. Сол себептен сіздерге көп-көп рахмет. Осындай әндеріңізбен, сәндеріңізбен, әдемі күндеріңізбен, әдемі түрлеріңізбен, бастарыңызда кимешектеріңізбен салт дәстүрді сақтап жүре беріңіздер аналарым. Берейін, өсірексін, берейін, бақ береке орнасын, дастархандарың бай болсын, ешқашанда таусылмасын, дастарханның берекесі, оқтайын бере берсін, молшылығымыз бола берсін, денсаулықтарың мықты болсын, ажардарың жарқырап жүрсін, жүректерің имандылы болсын, бала-шағадарың қызығын көріп, аман ерсен, жерімізге тыныштық, халқымызға бейбітшілік беріп, қазақ аналар жолда дәстүрдер аман болып, жастарға үлгісін бере берсін.